Амандос Айбар Қанатұлы, өндірістік тәжірибемді үлкен айырбастау пунктінен өттім. Тәжірибенің өту аралығы және өндірістік тәжірибеден өту мақсатым тәжірибеден өтетін мекеменің құрылысымен және ол жердегі ережелермен, жұмысқа қатысты заңдармен, ақпараттық жүйелермен танысу. Бұнда негізге алған тәжірибем теңгемен және шетел валюталарымен қолма-қол ақша беру, теңгелермен және шетел валютасымен қолма-қол ақшаларды айырбастау, инкассация қызметтері. В размере 300 тысяч выдавали кредиты пенсионерам по наименьшей процентной ставкой. Без подтверждения дохода? Нет, с подтверждением дохода. Және инвестиция дейтін екі бағдарлама бар, сонымен жұмыс жасадым көбіне. Және де арнаулы бір бағдарлама бар, единый портал налогоплательщика дейтін, әр жеке кәсіпкер дейтін, сонда ішінде жылдың 13 қаңтары мен 3 мамыр аралығында мен өндірістік және дипломалды практикасын атыма Атырау аэропорт, Атырау әуежайы және тасымал акционерлік қоғамында өткен болатын. Жалпы бұл тәжірибеден өтудің негізгі мақсаты оқу орындағы білімдерді тереңдету. Жолет, мен өзімнен өндірістік және дипломалды практикамды Атырау инжстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен өттім. Осы практиканы өту барысында кәсіпорыннан көптеген құжаттармен таныстым. Соның ішінде кәсіпорынның қаржылық есептемесін, қаржылық құжаттармен таныстым. Мен Атырау облысының ішкі мемлекеттік аудит департаментінде өттім. Онда мекеменің жұмысы жұмысшылардың жалақысын, мемлекеттен бөлінген ақшаны қадағалау, оның ішінде мемлекеттік сатып алу, яғни камералдық контроль бөлімінен өтті. Минар ОТД, эта организация занимается строительно-монтажными работами по газификации в городе Атырау. Нас прикрепили в отдел бухгалтерии, в основном работали с первичными документами. Мармоторс компаниясы және ол көлік жөндеу және қосалқы бөлшектерді сатумен жеткізумен айналысады. Так, контрактный сақтар жауапшы берем. Не, қанша адам жұмыс жасайды? Енді 10 адам жұмыс жасайды. Автослесар, моторист, автоэлектрик, автомеханик және компания иесі и бухгалтер, главный бухгалтер. Центр кредит акционер қоғамының Атырау қаласының 2026 бөлімшесінен өттім. Практика жетекшім бөлімшедегі Төлешов Бақтияр Ахтамович, сонда шот жеке тұлғалар қызмет көрсететін шот менеджерлерінің, заң тұлғалары қызмет көрсететін шот менеджерлерінің жұмысымен таныстым. Партикулярды берілер, қазіргі таңда бізде мультивалюталық партикулер бар, яғни үш валютада партикулар болады. Российский рубль, одан кейін доллар және евро, одан кейін теңге шотында. Біздер өндірістік тәжірибемізді Виктория сақтандыру компаниясынан бастадық. Виктория сақтандыру компаниясы өзінің қызметін 1993 жылдан бері қызмет етіп келеді. Компанияның ағымында лицензиясында ерікті сақтандырудың 16 түрі және 6 түрі міндетті сақтандыру мен айналысады. Банктің негізі қызметі 27.9.2002 жылғы номер 74-ші лицензияға сай банктік операцияларды жүргізу болып табылады. Банк сектор кредит акционерлік қоғамына диплом жұмыс тақырыбына сәйкес таңдадыңыз ғой. Диплом тақырыбыңызға байланысты қандай материалдар жинадыңыз? Банктің тарихы және оның ішіндегі шығыс кірістері. Және менің дипломда тақырыбым карточкілер, яғни карточкілер жергілікті жүйедегі халықаралық виза MasterCard туралы 2019 жылы 2020 жылы көрсеткіштерін жиналды. Yeah.